Так, мына жерден балық неге түспей жатыр? Балық түсу керек еді, әлі балық түспеді. Күтіп отырмын, күтіп отырмын, че-то балық жоқ сияқты ғой. Ну, е-мое, қалайсыңдар, достар? Сізбен, короче, Дулат. Достар, бүгінгі видеода біз, көріп тұрғандарыңыздай, осы егіннен балық ұстай алмай жатырмын бүгін. Сол, достар, бүгін шахтаға барып қайтқым келіп тұр, өйткені үйде деген алмаз деген уже бітіп қалды, достар. Алмаз, мысалы, тағы да көмір, 28 көмір қалды енді. Так, бізге алмазный кирка, бір алмаз кирка және де менде осындай түнде былай көз жарық қылатын осындай бірдеңе бар. Жарайды, мынаны қоя саламыз. Және де бізге факел керек, достар. Так, бізге енді тағы да бізге картофель керек, өйткені қарнымызды тойдырып тұратын, әрине. Достар, біз сіздер видеоны, достар, видеоны жалғастырмастан бұрын арнаға тура мен сияқты жазылып, достар, и сосын, достар, комментарий жазып кетіңіздер, келесі жолы қандай видео түсірейін. Және де, достар, сіздер аямай лайк басып отырыңыздар. Чао, достар. Так, бізде мынау кімнің, Жалмауыз бір үйі тұр әлі, білмеймін, Жалмауыз кемпір кетіп қалған сияқты че-то орманның арасына. Былай әдемі негізі үйі ше бұның. Ну, жарайды, біз видеоны көп созбай, анау шахтамызға бара берейік. Так, біздің шахта қай жақта еді өзі, біздің шахтамыз? Так, біздің шахта мына жерде болу керек. Қазір, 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 қазір біз тауып алу керек шахтаны. Так, шахтаны іздеп алайын. Так, мына шахтаға да келіп қалған сияқтымын мен. Все, все, болды, шахтаны таптым. Енді бізге шахтаға жайлап кіре берейік. Так, светті жағып, бір қолымызда осылай светті ұстап алайық. Так, аха, зомби бірдеңе шығып қалса енді, білмеймін енді. Так, бізге енді қай жаққа қазсақ болады? Так, біз өмірі осы жаққа кетіп, жерге қарай, жоқ, үстіге қарай қазып өтеміз. Білмеймін енді, давай мына жерден қазып көрсек қалай екен, достар? Сіздер қалай, достар, осы жерде қазып көрейін ба немесе ана жаққа қазып көрейін ба? Давайте, достар, осы жерде қазып көрейін. Жайлап қазуды бастайық онда біз. Так, аха, че, так, о, достар, уже, достар, железо пайда болды. Мына жерден жайлап қаза берейік. Все, так, бір железо дайын бізде. Мынау алмазный кирканың күші бітіп қалып, тағы да, достар, бізде қиын бір зат пайда болып жүрмесін. Так, бедрок қайтып біз қаза береміз, достар. Бедрокта не боларын көреміз қазір. Сіздерге, сіздердің көздеріңізше бедрок қайтып көрсететін боламын. Так, че за бір мына жер жарық екен кішкене? Ох, міне, достар, бізде тағы да желез, достар, желез, желез. Так, достар, арнаға тіркеліп отырыңыздар, достар, мені 1000 жазылушыға жеткізіп тастаймыз, достар. Так, аха, все, бізде, так, мына жерді тағы да қазу керек. Иә, әрине, әрине, осы жерді қазу керек тағы да. Все, енді бізге мына жерге тағы да бір тас қоямыз. Все, так, енді бізге, аха, все, так, енді давай жерге қарай ма, осылай қазып кете берейікші. Не шығарын қазір көретін боламыз сіздердің көздеріңізше, достар. Так, бізде алмаз шықса, жақсы болар еді. Уже маған алмазный қылыш сондай табу керек, достар. Так, как будто мына жерде, достар, біреу қазып қойған сияқты, бірақ білмеймін енді, қазір көреміз. Сіздер қазып бәрін көрсетемін мен. Аха, так, все, все, болды. Так, енді, так, қай жаққа қарай жүрсек болады? Мына жаққа, мына жаққа ма? Оп, немесе тіке жүре берейік, мүмкін бірдеңе шығып қалар. Давай, жүре берейік, жүре берейік. Алтын шықса, вообще зың кетер еді. Че за, мынау не, түсінбедім. Давай қазір барып көрейік. Әрі че то ағаш тұрған сияқты, достар. Ох, міне, достар, бізде көмір тауып алдық, достар. Көмір жақсы болды, көмір деген бізге керек нәрсе. Так, сіздер арнаға жазылып отырыңыздар, достар. Так, енді есік, че за есік, достар, мынау? Так, давай мына ішіп алайықшы. Алса, че то біреу мына жерде, біреу тұратын сияқты, достар. Че, ашылып кетті, достар, есік ашылып кетті. Так, бізге кіріп көрейік. Давай, достар, сіздер арнаға тіркеліп отырыңыздар, достар, мен өліп қалмайын, достар. Че за төсек? Төсек, достар, мына жерде мындай бірдеңе тұр. Так, аха, мына жерде кітап тұр, достар. Мына жерде че за телевизор тұр, достар, сандық тұр осындай бір. Ашып көрейік, дым жоқ, достар. Ебать, қараңыздар, че, бірдеңе тауып алдым. Давайте, достар, мына сандықты ашып көрейік онда. Біз мына жерге шығатын, бізге саты керек сияқты. Осынша саты болса, зор болар еді. Так, давайте, достар, ашып көрейін енді. Ішіне алтын шықса, вообще зор болады. Давай, есік жауып қоя салайық, біреу келіп қалмасын. Так, ох, достар, міне, 64 лестница ішінен өзі ақ шықты. Так, достар, бұл жерде кім тұратыны маған қызық болып тұр. Че, машина? Че за машина, достар? Қараңыздар, гараж, қараңыздар, кәдімгідей машина, достар, мынау. Мына жерде бензин тұр, осындай бір дәптер, ручка тұр, әйтеуір. Осындай бірдеңелер әйтеуір. Мына жер, қараңыздар, че біреу тұратын сияқты мына жерде, достар. Ауылдан негізі жедел келуі мүмкін, бірақтан. Так, асхана бар мына жақта, достар, қараңыздар. Кәдімгідей мынау қызық екен, достар, қызық екен. Қараңыздар, стол бар осындай. Отыра ма, отырмайды екен, достар. Так, давай ашып көрейік, ішінде не бар екен. Мына жақта жейтін бірдеңе бар ма өзі? Қараңыздар, мынаның жаңа тураған сияқты, как будто андай әлі сочный болып тұр. Қараңыз, сап сары болып, сәбізіміз. Мына жер енді, міне, арақ бар екен, іші деген әлі бітпеген. Біреуін алып кетеміз ғой бір шишасын. Жарайды енді. Не, қараңыздар, неше жерде терезе бар. Так, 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 қанша этаж бар әлі бізде? Бір ақ этаж қалды, достар. Давай, сіздер арна тіркеліп отырыңыздар, мен үстіне шығамын дегенше. Так, жайлап шыға берейік. Так, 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 оппана! Че за, достар, егін ба? Жүгері, алма, осындай шаян, алма, шаян, алма. Че, достар, мына жер маған дым не болды мынау енді? Так, давайте қайтадан астына түсіп көрейін. Мына жер че қызық емес қой. Не керек бар? Бұны кім соқты екен, достар? Как будто, достар, біреу тұратын сияқты бұл жерде. Так, бұл жерде, достар, бекер бекерден емес бізге. Так, жан жақты қарап көрейік. Мүмкін, осы мынаның артында ма бірдеңе бар шығар, мүмкін, бізге құпия жол болуы мүмкін, достар. Давай қарап көрейік тағы да. Давайте, достар, мынау нені сындырып көрейік. Давайте мынаны қазір бізге, қазір қараңыздар, осындай үш төсек бекерден бекер тұрған жоқ, достар, менің ойымша. Мына жерде, қараңыздар, уже бір тас көрініп тұр, тас. Бірақ, достар, мына жерде енді шахтаның асты болғаннан кейін осындай тастар болуы мүмкін енді. Давай қазып көрейік, міне, ішінен бірдеңе шығуы мүмкін. Енді бізге абайлап қазу керек. Давайте, достар, сіз арна тіркеліп отырыңыздар, мен давай мынаны сындырып көрейін енді. Так, ал, бір, екі, үш. Ебать, достар, сандық шықты, достар, мына астынан. Қараңыздар, давайте ашып көрейік. Бір стак алмаз, достар. Ебать, давай алып алайық өзімізге. Так, что за хат на книгу дейді? Да, алып көрейік кәні. Так, бұл хатты оқыған адам еш жақпас, түсінбедім. Ну, туады екен ғой таза да. Маған хат керек емес. Короче, осы жерге төсектің бәрін лақтырып кетейік, бізге керек те емес, достар. Енді бұл, достар, мен кеттім, тезінен шығу керекпін. Әйтпесе, достар, қазір маған мына жерде че за бірдеңені сезіп тұрмын мен, өйткені ана хатты оқығанына байланысты мына жерде бір бәле шығып қалатын сияқты. Бізге тез тез бұл жерден табан жалтырату керек. Так, осы тасты алып алайық, достар. И осы жерді бітеп кетейік, как будто ешкім көрмеген, білмеген адам ұқсап, осы жерге тастар қойып кете салайық. Все, болды, тез бізге үйге қашу керек. Далаға түн болып қалса, достар, вообще бізге қиын болайын деп тұр. Так, мен, достар, адасып кеткен сияқтымын. Е мое, қай жақтамын мен? Ох, дала азан ба әлі? Уже, достар, кеш батып бара жатыр. Мен крипердің үйіне бара тұрайын кәдімгі. Крипер не істеп жатыр? Криперді көріп қайта салайық. Так, крипер, қай жақтасың? Че, крипер жоқ па үйінде? Көшіп кеткен бір бәле, достар. Мына жерде джакузи тұрған еді, че то жоқ, крипер көшіп кеткен сияқты. О, даланы қараңыздар, әдемі болып отыр дала деген. Үйге енді бізге рахаттанып бара берсек болады, достар. Мен ауылдағы жительдерге оны айтсам, маған сенбейтін шығар, достар. Барып айтып көрейін. Так, мына, міне, мына житель жүр. Мына бағана бұзылып жатқан еді, егіннің бәрін жинап қойыпты, молодец. Е, короче, житель, мен, короче, бағана шахта қазып жатыр едім, короче, жердің астынан үй тауып алдым. Ой, ема, молодец екенсің ғой. Е, молодец емес, мына жынды екен ғой, қашқан несі? Е мое, әлі дала түн ғой. Е, түн деппін ғой, маған азан болып тұр. Ей, айтпақшы, мен, достар, ночной зелені ішіппін ғой. Е, бәсе, неге мында дала жап жарық десем. Давай, короче, жедел, өліп қалма. Е, короче, қой, мен компьютерімді шұқылап, онда мен, короче, жұмысымды жалғастыра берейін. Так, мінекей, достар, бүгінгі видеоның соңына да жеттік. Бүгінгі болған видео сіздерге ұнады деген ойдамын, достар. Ал, достар, бүгінгі видео ұнаса, лайк және подписка. Чао.